Талапкер таңдау жасауда. Бүгін еліміз бойынша жоғарғы оқу орындарына құжат тапсыру науқаны басталды. Тегін білім алу байқауына қатысуға ниеті түлектер шілденің 31-не дейін болашақ университеттерін таңдайтын болады. Биыл республика бойынша бөлінген мемлекеттік гранттың саны қанша? Талапкерлер қай мамандықты таңдауда? Бұл сұрақтардың жауабын әріптесім Әйгерім Ержанова іздеп қайтты. Оқушының озығын анықтап, осалын сүріндірген сынақтан соң талапкерлер мамандық таңдауға көшті. Болашақта қай кәсіптің иесі атану, қазір қай кәсіптің болсын бас қамын айналып отыр. Мектеп бітірген бозбалалар әскери азамат атанам десе, нәзік жандылардың көбі медицинаға көңіл бөлуде. Ал Әділбеков Алтынбек бала кезгі арман орындамақ. Кішкентайынан қаламын қолға алып, өлең жазатын ол қызығы мен шыжығы мол журналист мамандығын таңдапты. Ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырып, жалпы 101 ұпаймен. Енді осы Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне, журналистика факультетіне түскім келіп отыр. Соған бүгін мені құжаттар тапсыруға келіп отырдық. Енді грантқа түсетін деген үмітім бар. Шығармашылық емтихан тапсырып 50 балл, ОБТ мен жалпы 95 балл жинадым. Журналистика мамандығын таңдаған себебім бұл мамандық өзіме жастайымнан жақын мамандықтардың бірі. Түлектер болашағын айқындайтын сәтте қандай мамандыққа, қай оқу орнына түсетін таңдай алмай дал болады. Үңгар Сауырбаева болса, кімге қайда түсетін анықтап алған. Талапкердің бағыты Астана қаласы Еуразия ұлттық университеті. Мен кішкентай кезімнен бастап өзі компьютерлікке әуестеніп жүрмін. Мен Евразиялық Гумилев атындағы Евразиялық университетіне түсем. Ол өте беделді және білім жағынан өте жоғары келеді. Сондықтан мен соған түсем. Мен енді осы Евразиялық университетіне грантқа түсем деп үміттенем. Қазір қабылдау комиссиясының жұмысы қауырт. Сол маңайды жағалап, кеңес сұрап жүргендер молынан. Бауыр еті баласының болашағын ойлаған ата-аналардың көбі ұл-қыздарын техникалық мамандыққа түсіруде. Өйткені жылда бұл салаға грант молынан бөлінеді. Бірақ биыл гуманитарлық бағытта да тегін оқу мүмкіндігі артыпты. Республика бойынша 30 мың мемлекеттік грант бөлінді, дейді қабылдау комиссиясының бас хатшысы Гүлмира Оспанова. Қабылдау комиссиясы 23 шілдеден бастап, 31 шілдеге дейін істейміз. Университеттің өзі 50 мамандық шығарамыз. Сондықтан 50 мамандық бойынша бәрінде де грант берді. Бүгінгі күнгі журналистикада, құқықтануға да, экономика мамандықтарына, барлық мамандықтарына грант беріп жатырды. Серпін бағдарлама бойынша бізге 300 грант берілді, біздің облыс бойынша. 14 мамандық бойынша біз қабылдаймыз оларды. Оларға да общежитие, жатақхана барлығы да беріледі. Тегін білім алуға оқу ордасын таңдау үшін талапкер шілденің 31-не дейін тиісті құжаттарды тапсыра алады. Ал мемлекеттік грантқа қол жеткізгендердің есімі тамыз айының 10-ы белгілі болмақ. Айгерім Ержанова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.